Саламатсыңдар ма балалар? Бүгінгі жаңа сабағымыздың тақырыбы ерте дүниедегі халық астрономиясы. Бүгінгі сабақтың мақсаты тірек сөздер мен жетекші сұрақтар арқылы негізгі ойды анықтау және төл сөз, төлеу сөз, автор сөзінің жасалу жолдарын, қызметін білу, төл сөзді төлеу сөзге айналдыру. Балалар, оқулығымыздың 111 бетіндегі бірінші тапсырмадағы мәтіннің ішінен мен негізгі және қосымша ақпараттарды тізіп жазып, сол бойынша мен сендерге қосымша, негізгі, жаңа деректер ұсынғалы отырмын. Астрономия ғылымы нені зерттейді? Астрономия термині көне грек тілінен аударғанда астрон – жұлдыз және номос – заң деген сөздердің бірігуінен шыққан. Астрономия ғарыштағы денелерді және денелер жүйелерін зерттейтін ғылым. Астрономияда жұлдыздар, планеталар, планеталардың серіктері, кометалар, метеориттер зерттеледі. Жұлдызды аспанға қарап көре аласыз. Астрономия ғылымы аспандағы жұлдыздар мен планеталардың қозғалыстарын зерттеу нәтижесінде пайда болды. Ал бұл не үшін қажет болды? Мұндай бақылаулар уақытты білу үшін қажет еді. Қыс қашан басталады? Наурыз мейрамы қашан болады? Егінді қашан жинау керек дегендей сұрақтарға жауап беру үшін уақытты білу қажет еді. Ал бұған сағат пен ұялы телефондар жоқ заманда аспан денелерінің қозғалысы жауап бере алған. Орта Азияның ұлы астрономдарының қатарына Әбу Насыр әл-Фарабиді, Әбу Райхан әл-Бируниді, Омар Хайямды, Мұхаммед Тарағай Ұлықбекті жатқызамыз. Әл-Фарабидің мол рухани қазынасының ішіндегі астрономияға қатысты еңбектері өте көп. Ал әл-Бируни Орта Азияда жыл санаудың екі жүйесі болғанын анықтаған. Уақытты есептеу әдістері, жыл мен ай, апта мен күн есептері туралы айтқан. Омар Хайям күнтізбені дәл жасаған. Күнтізбедегі жыл басы 22 наурызға сәйкес келген. Мұхаммед Тарағай Ұлықбектің Самарқанда үлкен астрономиялық обсерватория салдырып, жұлдыздардың жаңа тізбесін жасауын үлкен ерлікке балауға болады. Обсерватория дегеніміз астрономиялық бақылау жүргізілетін ғылыми мекеме. Балалар, ерте дүниедегі халық астрономиясы туралы сендерде түсінік қалыптасқандығына мен сенімдімін. Бүгін біз әдеби тіл нормасы бойынша төл сөз бен төлеу сөз туралы түсінетін боламыз. Төл сөз деп біреудің сөзінің бұлжытпай, өзгеріссіз берілуін төл сөз деп атаймыз. Мысал келтіретін болсақ, түшкіргенде және жөтелгенде мұрын аузыңды орамалмен жап, деді анам деген сөйлемге назар аударайық. Бұл жерде түшкіргенде және жөтелгенде мұрын аузыңды орамалмен жап деген сөйлем төл сөз болып есептеледі. Яғни анасының сөзін сол күйінде бұлжытпай, өзгеріссіз беріп отыр. Ал енді деді анам деген бұл автор сөзі. Екінші мысалға назар аударайық. Қолыңды әр жарты сағат сайын жу, деді әкем. Бұл жерде төл сөз қолыңды әр жарты сағат сайын жу, деді әкем, бұл автор сөзі. Төлеу сөз дегеніміз сөйлеуші тарапынан өзгеріске ұшырап,
тек мазмұнын сақтап жеткізілуі төлеу сөз деп аталады. Төл сөзді төлеу сөзге айналдырғанда негізгі өзгеріс төл сөздің тұрлаулы мүшелерінде болады. Екіншіден, бір жақтың орнына екінші бір жақ айтылады. Үшіншіден, автор сөзіндегі де етістігінің орнына айт, сөйле, сұра, бұйыр деген сияқты етістіктердің бірі айтылады. Мысалы, біз алдыңғы төл сөзді төлеу сөзге былай айландырамыз. Анам маған түшкіргенде және жөтелгенде мұрын аузымды қағаз майлықпен немесе шынтағыммен жабу керектігін айтты. Яғни бірінші төл сөзді сөйлеміміз төлеу сөзге айналды. Екінші, әкем әр жарты сағат сайын қолымды жууды бұйырды. Бұл жерде екінші мысалдағы төл сөзіміз төлеу сөзге осылай айналдырдық біз. Балалар, оқулықтың 111 бетіндегі екінші тапсырмаға назар аударайық. Мәтіндегі төл сөздерді төлеу сөз түрінде жазыңдар деген тапсырма берілген. Олай болса дәптерімізге осында берілген мәтіндегі төл сөздерді төлеу сөз түрінде жазып көрейікші. Бірінші сөйлемге назар аударайық. Жыл санаудың күнтізбелік жүйесі бұдан 5-6 жыл бұрын ежелгі шығыс елдерінде пайда болған, деді Күләш. Яғни бұл төл сөзді сөйлем. Енді осы сөйлемді мен төлеу сөз түріне айналдырдым. Күләш ежелгі шығыс елдерінде жыл санаудың күнтізбелік жүйесі бұдан 5-6 жыл бұрын пайда болғандығын айтты. Осылайша келесі сөйлемді өзіміз төлеу сөз түрінде жазып үйренейік. Балалар, берілген тапсырманы орындап болғаннан кейін менің WhatsApp маған Балалар, осы тапсырманы орындап болғаннан кейін WhatsApp желісі арқылы маған екі жақты күнделік әдісі бойынша кері байланыс берулеріңізді сұранамын. Яғни сабаққа дейін не білдім, сабақтан кейін не білдім. Осыны жазып жіберсеңіздер. Балалар, үйге 5-ші тапсырманы белгілеп алайық. Ертедегі халықтық ұғымдағы тәулік мезгілдерін ретімен жазуымыз керек. Мысалы, күн шығар алдындағы мезгіл қалай аталады? Күн көкжиектен көтерілген мезгіл, күннің орта мезгілі, күн еңкейген мезгіл, күн ұясына бата бастаған мезгіл қалай аталатындығын түсіндіріп жазып қоямыз.